Экранда сағат 9:00. Біз жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Студияда Жансая Қожахмет армысындар. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап, жалпыға бірдей кіріс-шығыс декларациясын тапсыру жүйесі енгізіледі. Яғни еліміздің кәмелеттік жасқа толған барлық азаматы, елігінде мүлкі бар кәмелеттік жасқа толмағандар, шеттен көшіп келген қандастар мен Қазақстанда тұруға ықтияр хаты бар, және елімізде мүлкі тіркелген шетелдіктердің барлығы салық есептілігін тапсырады. Қазір Түркістан облысында осы бағытта халыққа түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Декларация тапсырудың негізгі мақсаты айналымдағы көлеңкелі экономиканың үлесін азайтып, бюджетке түсетін салық түсімін арттыру, сыбайлас жемқорлықтың алдын алу. Салық есептілігін екі жолмен тапсыруға болады. Біріншісі, салық органына барып қағаз жүзінде, екіншісі электрондық үкімет жүйесімен. Қалай тапсырса да, салық төлеушінің өз еркі тек қағаз жүзінде көрсетілетіндер 15 шілдеге дейін, ал электрондық жүйемен 15 қыркүйекке дейін тапсырады. Декларацияда нені көрсету керек? Декларацияда барлық мүлкі көрсетіледі. Мүлік болғанда тұрғын үйі, басқа да ғимараттар, жер үлестері, жылжымалы активтері, мысалы көлік құралдары, автокөлік құралдары, механикалық құралдары, құнды қағаздар, биологиялық активтері, мал, яғни ветеринарлық құжаттар болғанда, асыл тастар, қымбат зергерлік бұйымдар, түрлі антиквариаттар, мәдени құндылығы бар заттар болған жағдайда оны да осы декларацияда көрсетеді. Өскеменде 300-ден астам қоқыс контейнері орналасқан алаңдар енді жаңа талап бойынша жасалады. Ол үшін қалалық бюджеттен 140 миллион теңге бөлінді. Қоқыс жәшіктеріне арналған алаңқайлар жерден кем дегенде 2 метр биік орналасуы тиіс. Сондықтан әрбір контейнердің астына тұғыр ретінде цемент блоктар құйылып, маңы қоршалады. Бұл қоқыс шашылмау үшін жасалады. Осы талаптарды орындаған мердігерлік компания ғана жөндеу жұмыстарын атқара алады. Ал оның сапалы және ережеге сай атқарылуын қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің мамандары қадағалайды. Негізгі талаптар ол жаңағы контейнерлардың биіктігі 2 метр. Сонымен қатар жаңа ауланың архитектуралық дизайнын құртпай, оның эстетикалық жағдайын сақтау керек та. Осы жұмыстар жақын арада басталады. Жер кеу боп, ауа райы жылған бастады. Шығыс Қазақстан облысы Үржар ауданындағы мектеп оқушылары теңдессіз жоба ойлап тапты. Бастаманың ерекшелігі сол, мектеп кабинеттерінде орналасқан дабыл қаққыштардың көмегімен бөлмедегі көмірқышқыл газының мөлшері, температура мен жарық жайында толық ақпарат алуға болатындығында. Білім ордасының қабырғасында IT сынып ашылғаннан кейін жас өрендер жаңа идеяларды өмірге әкеле бастады, деді мектеп басшылығы. 9-шы және 10-шы сынып оқушылары жобаны жүзеге асыру үшін тура бір ай уақыт еңбек еткен. Ильяс Жансүгіров атындағы орта мектеп мектепте IT-технология, модельдеу мен робототехника 3-ші сыныптан бастап оқытылады. Одан өзге ата-аналардың демеуінің арқасында білім ордасында интеллектум кабинеті ашылды. Онда оқушылар логикалық ойлау қабілетті дамытып қана қоймай, қазақ халқының мәдени құндылықтарымен де етене танысады. Бір мектепте бізде 28 кабинет болса, сол 28 кабинеттің барлығына біз датчиктер орналастырдық. Ол енді датчиктерінің қызметтерінің барлығы бір экраннан шығып тұрады. Яғни біздің мектеп директорының компьютерінен шығып тұрады. Мектеп директоры өзінің компьютерінен қай кабинетте қандай температура, яғни қай кабинетте қандай свет жанып қалды, немесе көмірқышқыл газдары қай кабинетте көбейіп кетті, оның барлығын өзінің компьютерінен бақылай алады. Қазақстан мен Қырғызстанның кеден бекеттерінде өзара алыс-беріс барысы жеңілдейді. Импортталатын тауарлар бойынша ақпарат алмасу мен декларация толтыру кезіндегі кемшіліктерді анықтау шаралары күшейтіледі. Еліміздегі Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің өкілдері мен көрші ел мамандарының кездесуінде осындай мәміле жасалды. Жауапты ведомство жетекшілері Бішкекте бас қосып, тиісті келіссөз жүргізді. Қырғызстан тарапы шекарадан өз тауарларының кедергісіз өтуіне мүмкіндік беруді сұрады. Сондай-ақ кедендік әкімшілендіру мен статистикалық мәліметтерді жүргізу ісін одан әрі жетілдіру уағдаластылды.
Бангладеш астанасында тағы ірі өрт болды. Бұл жолы Дакка қаласында базар жалынға оранып, 150 дүкен тып-типыл жанып кетті. Рейтер агенттігінің хабарлауынша, оқиға кезінде қаза тапқандар мен жарақат алғандар жоқ. Мамандар таңсәрде шыққан өртті тек 2 сағаттан соң сөндірді. Әзірге оттың неден тұтанғаны белгісіз. Еске сала кетейік, 2 күн бұрын Даккада зәулім ғимарат өртке оранып, 25 адам қаза тапқан болатын. Тағы 70 тұрғын жарақат алды. Өрттің неден шыққаны әлі тексеріліп жатыр. Ауғанстанның батыс бөлігінде жауын нөсерлетіп, су тасқыны жүріп, 17 адам қаза тапты. 500 үй қирап, мыңдаған адам жапа шекті. Тасқыннан аймақтағы егін шаруашылығына зор нұқсан келген. Жергілікті тұрғындар бұл өңірдегі соңғы 20 жылда болып тұрған ең ірі су тасқыны дейді. Қазір табиғат апатына ұшыраған өңірлерде іздестіру құтқару жұмыстары жүріп жатыр. Айта кетейік, өткен жылы Ауғанстанның осы батыс бөлігін құрғақшылық жайлап, жүздеген мың адам босқынға айналған. Сондықтан қазіргі нөсер мен су тасқыны өңірдегі жағдайды одан бетер нашарлатып жіберді. Қытай Венесуэлаға гуманитарлық көмек жеткізді. Дәр-дәрмек тиелген ұшақ Каракас әуежайына барып қонды. 65 мың тоннадай болатын жүкте хирургиялық құрал жабдықтар мен диабет ауруына шалдыққандарға дәрілер бар. Ал оппозиция жетекшісі Хуан Гуайда батыс елдері мен халықаралық ұйымдар да жақын арада елге гуманитарлық көмекті күшейтетінін мәлімдеді. Айта кетейік, Венесуэлада 2014 жылдан бері әлеуметтік экономикалық дағдарыс жалғасып келеді. Бірақ осыған қарамастан Николас Мадуро елде азық-түлік және дәрі-дәрмек тапшылығын жоққа шығарып, батыс елдерінен гуманитарлық көмек алудан бас тартуда. Тіпті көрші елдермен шекараны жауып, әскерилер мен тұрғындар арасында бірнеше қақтығыс орын алды. Қырғызстан астанасында 42-тің 25-27 аралығында Еуразиялық апта атты халықаралық көрме форумы өтетін болды. Мұндай шешім Еуразиялық экономикалық одақ елдері үкімет басшылары орынбасарларының кездесуінде қабылданды. Басқосуда тараптар интеграцияны дамыту, ішкі өндірістік нарықты нығайту және экономиканы цифрландыру мәселесін талқылады. Жиында сондай-ақ одаққа мүше емес елдермен сауда жүргізуде техникалық кедергілерді жою туралы келісім жобасы қабылданды. Енді құжат әр елде талқыланып, біз аймақтардың бір-біріне қандай тауар тасымалдауға ниетті екенін анықтап, оны жеңілдету мәселесін қарастырудамыз. Шара тауарларды тасымалдауда қолданылатын түрлі қосымша талаптарды жоюға бағытталған. Еліміздегі өзгерістерді түрік жұрты оң қабылдады. Сондай-ақ туыстас халық елордамыздың Нұр-Султан деп ауыстырылуына қолдау көрсетіп отыр. Анкараға ресми сапармен барған еліміздің сыртқы істер вице-министрі Ерлан Ашықбаев осылай деп мәлімдеді. Вице-министр түрік елінде бірқатар екі жақты кездесулер өткізіп, саяси диалог және экономикалық ынтымақтастықты одан әрі ілгерілету мәселелерін қарастырды. Сондай-ақ түрік сыртқы істер министрлігі мен Біріккен ұлттар ұйымының ұйытқы болуымен өткен Орталық Азия елдері гуманитарлық көмек көрсету мүмкіндігін арттыру атты конференцияға қатысты. Бұдан бөлек Еуразиялық зерттеулер орталығында өткен Қазақстанның сыртқы саясаты атты жиында түріктің беделді саясаткерлер мен ғалымдармен кездесіп, олардың көкейіндегі сұрақтарға жауап берді. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің шешімі жайлы пікірлерді қазіргі эксперттік алаңда болсын, кеше өткен Түркия сыртқы істер министрлігі басшылығымен болған кездесулерде өте үлкен мән беріліп отыр. Қазақстанның осылайша, елбасымыздың осылайша әлемге саяси процестердің үлгісін көрсетіп отырғаны айтылып отыр. Сондықтан Қазақстандағы өзгерістер Түркияда жалпы оң қабылданып отыр. Бұл екі еліміздің де болашақтағы қарым-қатынастарына игі ықпалын тигізеді деген пікір басым. Қазақстандық кәсіпкерлер Грузияда электроавтобус құрастыратын зауыт салуды жоспарлап отыр. Бірлескен жобаның маңызы зор, себебі Грузия қазіргі таңда экологиялық таза көлік құралдарын дамытуға ден қойып отыр.
Твилиси мериясы қазір жасыл саясат эко-көлік жобасын дайындап жатыр. Құжатқа сәйкес, Грузия келесі жылы 200-ге жуық электроавтобус сатып алмақшы. Бірақ қазақстандық кәсіпкерлер мұндай көлікті осы елде құрастыру туралы ұсыныс жасады. Инвесторлар жобаға миллиондаған доллар қаржы құюға дайын. Қазақстанская сторона готова. Қазақстандық тарап жобаға 10 миллион доллар қаржы салуға әзір. Бірақ Грузия жыл сайын кем дегенде 100 автобус сатып алуы керек. Елдегі осы көлік түріне қажеттілікті ескерсек, бұл сан аса көп емес. Жобаның келешегі де зор. Себебі қазақстандық тарап 2 жылдан кейін өндіріс ошағын басқаруда Грузияға беруге әзір. Қазақстандық бизнесмендердің Грузияға инвестициясы Нұрсұлтан Назарбаевтың 2005 жылғы ресми сапарынан кейін артты. Мемлекеттің өткен жылғы Қазақстанмен сыртқы сауда айналымы 150 миллион долларға жуықтаған. Я думаю, что Қазақстан елшілігінің қолдауымен сауда қатынасы қарқынды дамып келеді. Мына ұсыныстар экономикалық байланыстың кеңеюіне септігін тигізетіні анық. Грузиндік сарапшылар электроавтобусты құрастыру жобасы екі жаққа да тиімді екенін айтады. Бірақ Грузия бұл көлікті сатып алу үшін бәсекелестікке қабілетті болуы тиіс деген пікірде. Қазіргі таңда Грузия электроавтобустарды шетелдерден сатып алуда. Сондықтан оның құны маңызды. Мысалы, неміс автобусы 100 мың доллар болып, Грузияда жасалатын көлік 150 мың доллар тұрса. Бұл Грузия үшін тиімді деп ойламаймын. Сондықтан автобустың құны мен сапасына көп мән берілетін шығар. Грузия үкіметінің қазіргі басым бағыттарының бірі елдегі автобус паркін жаңарту. Тбилиси мэриясы алдағы бірнеше жылда табиғи газ және электрмен жүретін 700-ден астам автобус сатып алуды жоспарлап отыр. Дәурен Ақашұлы, Татья Джанивгашвили, Шалда Сурамилашвили, Хабар 24, Грузия. Франция дәмі. Өскеменде ұлыстың ұлы күнін мейрамханалар осындай атаумен әлі мерекелеп жатыр. Француздың әлемге әйгілі аспазшысы облыс орталығында шеберлік сағатын өткізді. Тұңғыш рет гастрофестиваль ретінде ұйымдастырылған шараға қаладағы таңдаулы мейрамханалардың ас әзірлеушілері де қатысты. Женго Вака өскеменде өтіп жатқан Франция дәмі гастрофестивалінің басты қонағы. Ол аспаздық бойынша әлемде берілетін Оскар сыйлығының Мишлена жұлдызының бірден бір иегері. Бүгін ол аспаздарға тауық етінен ыстық тамақ және алмадан десерт дайындау бойынша шеберлік өткізді. Асхана деген ол әрқашан тәжірибе алмасу. Сондықтан мен бүгін өз білгенімді үйретіп қана қоймай, сіздердің аспаздан да үйренем. Өйткені әр елдің тағамның түрлері бөлек. Әр аспаздың тамақты дәмдетіп дайындау құпиясы осында жатыр. Ал асхана ол менің өмірімнің мәні. Франка Наурыз фестивалін ұйымдастырушылар қаладағы мейрамхана иелеріне үлкен мүмкіндік беріп отыр. Өйткені Еуропаға кез келген аспаздың барып оқып келуіне жағдайы жоқ. Фестиваль проводится целью. Фестиваль туризмды дамытып, туристер тарту мақсатында өткізіліп отыр. Осылайша қызмет көрсету саласындағы сапаны арттырмақпыз. Евгений Петров осы фестиваль өтіп жатқан мейрамхананың бас аспазы. Француздық аспаздан үйренген тамақ түрін мейрамхананың мәзіріне енгізуге құлшынып жүр. Раньше повар не так была престижная профессия. Бұрын аспаз мамандығы асханаға барып борщ пісіру сияқты болды ғой. Қазір бұл маман иелерінің танымалдылығы артты. Өйткені түрлі телешоулар өтеді. Ал бүгін бізге атақты француз аспаз келіп жатыр. Бұл біз үшін үлкен оқиға. Ал өз басым тамақ пісіруді өте жақсы көрем. Қазақстанда ет көп. Сондықтан одан тамақ істеуге мүмкіндік мол. Жақында Евгений сияқты осы фестивальға қатысқан аспаздар басқа әріптестер арасында өз шеберліктерін көрсетіп сайыс өткізбек. Сол байқаудан жеңімпаз атанған аспаз Францияға бір апта тегін оқуға баратын болады. Өскеменнен Аслан Иса Олжас Керейхан, Аслан Төлепов, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, Хабар 24 арнасы қосылды болсын.